12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Жылдың 22 тамызында Лувр мұражайынан Леонардо да Винчидің атақты Джаконда картинасы қолды болды. Ал 1990 жылдың 18 наурызында Бостондағы Изабелла Стюарт Гарднер мұражайы тоналды. Бір түнде 13 картинаны үптеп кеткен бұл қылмысқа американ ФБР-і 20 ғасырдағы ең ірі картина ұрлау оқиғасы деген баға берді. Ресми хабарламаларға сүйенсек, ұрылар үшін Висент Ван Гог картиналарының бәсі бәрінен жоғары. 1991 жылы Амстердамдағы Ван Гогтың мұражайының тоналуы осының айғағы. Сурет өнерінің тарихындағы ең зор қылмыстардың бірі деп бағаланған атышулы істе 20 картина қолды болды. 2003 жылы Манчестер өнер галереясынан Ван Гогтың Пикассо мен Гогеннің үш бірдей картинасы ұрланды. Ұлы суретшілердің әруағын көңіренткен атышулы ғасыр ұрлықтарының лебі біздің елімізге келіп жеткендей. 2013 жылдың 28 қаңтарында Алматыдағы орталық мұрағаттан Әбілхан Қастеевтің 20 картинасы ұрланғаны жария етілді. Ван Гог картиналарындай дүниені дүр сілкіндірмегенімен бұл қылмыстық оқиға республика жұртшылығын елең еткізді. Себебі қазақтың тұңғыш кәсіби суретшісі Әбілхан Қастеевтің баға жетпес туындылары ұлттық сурет өнерінің жетістігі, өнер сүйер қауымның жалықпай тамашалайтын талайдан бергі көз қуанышына айналған. Әбілхан Қастеев 1904 жылы қазіргі Алматы облысы Жаркент өңірін көктей ағатын Шежін өзенінің бойында дүниеге келді. Әкесінен 3 жасында жетім қалған ол, жастайынан қой бағып, балалық шақтың кермек дәмін тата жүріп ер жетті. Алайда оның жазу-сызуға жас кезінен аса құштар болуы, жетімдік тақсіретіне, жоқшылық ауыртпалығына мойымай жетілуіне сеп болды. Арманшыл бала Шежін бойының сұлу табиғатына, Жоңғар Алатауының қар басқан биік әппақ найза шыңдарына көзін суғара, сүйсіне ұзақ қарайтын. Әсіресе Алатаудың Шежін өзені тұсындағы әсем көрінісі болашақ суретшінің қиялын шарықтататын, өзгеше күй сыйлайды. Мына 16 жыл ғой, мына қазақтар бір жерде ас беріп жатады. Сол ас беріп жатқан кезде бағанаға әскер келіп қалады. Әскер келіп қалады да, мыналар көтеріліс ұйымдастырып жатыр деп, бағанағында оқ ата бастайды. Сонда бүкіл әлгі жерде асқа қатысқандардың барлығы пірім-пірім атты жаяусыз жаяулы қашады. Жан. Сонда қашқан беттері алдында өздері үркіншілікке елі құлақтар елеңдеп, сол Қытайға қарай көшеміз деп отырған ел Қытайға бірақ көшіп кетеді. Сонда бағанаға Әбілхан бір байдың малын бағып жүрген ғой, жалшы. Сонда ол да елесе қашқанда бай айғайлайды. Ана малды тастап қайда кетіп бара жатсың, малға ие болды. Сонда Әбілхан қалып қояды да, бағанағы бір отар қойды, бағанағы арттарынан айдап өтеді. Ағы елдің бәрі қашып өтіп кеткеннен кейін соңынан айдап өтеді. Айдап өткеннен кейін шекарадан өткеннен кейін қараса, ешкім жоқ, барлығы пірім-пірім сол сіңіп кеткен, таланғаны таланған, тоналғаны тоналған қазақтың тағдыры ғой енді. Сол жерде жолай малдан айырылады, ұрлатады, қайтып қалған малы бар. Сонымен біраз малын алып қайтадан бері совет көтеді, бергі жаққа көтеді. Бергі жаққа өткеннен кейін сол алдындағы малын әкеп табыстайтын адамдарына табыстайды. Енді Әбілханның тазалығы ғой. Сонда байдың өзі қашып кетсе де бала шағасымен артынан малын айдап қуып жүр.
8 жасынан қойшылық қамытын киген Әбілханның есінде мына бір оқиға мәңгілік қалып қойды. Бұл оқиға Шежін өзенінің жағасында Шалғынбай деген байдың қойын бағып жүргенде болған еді. Бірде Әбілхан Шалғынбайдың суретін салып отырғанда, ойда жоқта байдың өзі келіп қалады. Суреттен өз бейнесін таныған Шалғынбай жетім баланы балағаттап қамшының астына алады. Осы оқиғадан соң Әбілхан қойшылықпен қоштасты. Енді ол үнемі анасы Қалипаның жанынан табылып, шешесінің қайшысы мен түрлі бейнелердің сұлбасын оюмен айналысатын болды. Қағаз өте қат болғандықтан сурет оюға ескі қағаздарды, тіпті шөптің жапырақтарын да пайдаланатын. Алғашқы сауатын Мәжен Қайырманов деген кісіден ашты. Түргенбай есімді ұстап алған пышақ біз қашау жасап беріп, зергерлік өнерге баулыды. Жас Әбілхан қыштан жасаған мүсіндерінің үстіне кездігімен әріптер таңбасын түсіруге машықтанды. Суреттерін көбінесе ағаш пен тасқа салғандықтан қазаққа таңсық тылсым өнердің иесін жұрт таспас, ағаш бала атап кетті. 1917 жылғы Қазан төңкерісі жас Әбілханның өміріне оң өзгеріс әкеле қоймады. Тек 1918 жылы Қытай жерінде қалған анасы Қалипа мен өгей әкесі Мәсімнің көшіп келуі Әбілханға зор қуаныш сыйлаған еді. Осы тұста Жәркенттің фотографы Саламатовпен танысудың сәті түсті. Болашақ суретшіге ақыл кеңестерін айтып, өнеріне қолдау көрсеткен Саламатов оның бірнеше суреттерін сол кездегі қазақ елінің астанасы Қызылорда қаласына халық ағарту комиссариатына жіберді. Темір жолда қара жұмыскер бола жүріп, жас Әбілхан сүйіктісі сурет салудан бір сәт қол үзбеді. Көбінесе ол шойын жол төсеушілердің бейнесін салушы. Оның бұл ісіне жұмыскерлер де риза болсатын. Сондай күндердің бірінде Әбілхан жартас бетіне арба дөңгелегін майлайтын қарамай мен пролетариат көсемі Лениннің бейнесін салды. Шойын жол жұмыскерінің мұндай өнері демде жоғарғы жаққа жетті. Осы кезде фотограф Саламатовтың Қызылордаға жазған хаты Алматы облыстық оқу бөліміне жетіп, Әбілхан облыстық атқару комитетінің шақыртуымен Алматыға келді. Осылайша Әбілхан 1929 жылы қарт суретші Хлудовтың шеберханасынан бірақ шықты. Сол жылы 80-нің сеңгіріне шыққан Хлудов Әбілханды алғаш көргенде, Қазақстанға келгелі 50 жыл болды. Суретші боламын деп келген қазақты бірінші рет көріп отырмын деп таң қалды. Әбілхан Хлудовтан аптасына 2 рет дәріс алып, сурет өнерінің қыр-сырына үйрене бастады. Осы жылдары Әбілханның бейнелеу өнеріндегі өзіне тән қолтаңбасы қалыптасып үлгерді десе де болады. Мәселен, 1929 жылы салған жауынгерлік этюдтері кәсіби суретшілер тарапынан жоғары бағаланды. Алғашқы кезеңі ол мынау портрет жанры десек болады. Өзінің қарындасының суретін, шешесінің суретін, тағы да таныс жолдастарының суретін, өзінің автопортретін салған жылдар сол осы алғашқы кезеңге келіп тіреледі. Талабы күшті, таланты таудай болғанымен дер кезінде кәсіби білім ала алмағандығы оның ең үлкен өкініші еді. Ол суретшілік білімін жетілдіргісі келді. Бірде Мәскеуден Қазақстан оқу комиссариатына суретшілік талап бар, қазақ жасы оқуға жіберілсін деген жедел хат келе қалды. Бұл кезде суретші Әубәкір Смайловтың шақыруымен Алматыға қайтып келген Әбілхан КСРО суретшілер одағының Алматы бөлімшесінде қызмет істейтін. Таңдау бірден қастейтке түсті. 1934 жылы ол Мәскеуге аттанды. Адамның суретке деген ынтықтылығы сонымен жаңағы өзінің Құдай берген дарының арқасында сол көрген нәрсесін бойына сіңіре білді ғой. Міне сол шындығы кезінде бүгін көзіміз жетті. Себебі содан кейінгі кезде Москвадан келгеннен кейінгі шығармашылыққа араласқан жағдайындағы суреттердің барлығы оның жаңағы өте композициядан, суреттен, пропорциядан жаңағы түр түстің үйлесімділігі жағы соның барлығынан қастейіп белгілі дәрежеде бір үлкен сабақ алған сияқты болып көрінеді.
Мәскеу Әбілханның алдынан сурет әлемінің сиқырлы есігін айқара ашты. Алып қаланың өнер ордаларында болу жас суретшінің дүние танымын байытып, көңіл көкжиегін кеңейтті. Әсіресе Третьяков галереясы Әбілханның Мәскеудегі екінші үйіндей болды. Осындағы Левитанның, Репиннің, Суриковтың, Шишкин мен Айвазовскийдің суреттері оның үнсіз ұстаздарына айналды. Ол атақты қылғалам шеберлерінің ұлы туындыларының алдында сағаттап тапжылмай тұрып, шеберлік сырына қанығудан жалықпады. Әбілхан Қастеев Мәскеуде 2 жылдай уақыт болды. Осы жылдар ішінде ол Мәскеудің көркем сурет студиясының тек кешкі оқуларына қатысумен шектелмей, күндіз Мәскеудің көркем сурет институтының жанындағы сурет салу шеберханасына барып, тәлім алып жүрді. Алматыға 1936 жылы қазан айында екеуміз ғана келдік. Мәскеуден сол жылдың көктемінде келген. Мені Жаркенттен көшіріп алып келді. Қиыншылықты талай көрді. Алғашқы 6 суретін орыстар қабылдатпай лақтырғанын да білем. Олар, сен жан баға алмайсың, суретші емессің деді ғой талай. Бірақ талант дарын жеңді. Еңбекқорлығы жеңді. Өнерге деген құштарлығы ақыры бәрін мойындатты. Жұбайы Сақыш Қалиақпарқызының естелігінен. Мәскеуден оралған соң ол жан тәнімен сурет салуға кіріскен. Алайда көп ұзамай қанқұйлы 37-нің қуғын сүргіні басталып, НКВД-ның назарына ілінген Әбілхан байдың баласы деген жаламен тергеуге алынды. Әбілханның отбасымен суретшілер одағының төрағасы Мұхамеджан Жанкиннің үйін уақытша паналауы тергеушілерге таптырмас ілік болды. Өйткені Мұхамеджан Жанкин осыдан аз ғана бұрын халық жауы болып ұсталған болатын. НКВД Әбілхан Қастеевті Жанкиннің сыбайласы ретінде жауапқа тартты. Осы шырғалаңнан оны Жаркент аудандық НКВД-сының бастығы Аманжол Әбдірахмановтың «Әбілхан Қастеев кедей, батырақ, ол байдың баласы емес» деген мазмұнда жазған анықтама қағаз жіберуі құтқарады. Осындай алмағайып кезеңде Әбілхан Қастеевтің «Ескі мен жаңа тұрмыс» атты циклға топтастырылған бірнеше туындылары жарық көрді. Атап айтқанда, «Еріксіз қыз алу», «Қалың малға сатылған қыз», «Тасаттық сәтіндегі молда», «Байдың үйленуі», «Колхоздың сүт фермасы», «Колхоз тойы», «Колхоз жайлауында», «Қыстау» атты туындыларын жазды. Әбілхан атамыздың мынау қазақ тұрмысына арнаған картиналарының ішінде «Ескі мен жаңа» өмірге көп көңіл бөлген адам. Байлардың қанаушылық мінездерін көрсетіп, соның психологиясын өзінің шығармашылықтарының ішінде персонаждарға көп психологиялық мән берген. Ал енді мынау жаңа өмірге келсек, жаңа өмірде бұл кісі мына ауылдың өсуі, колхоздың пайда болуы, онан кейін жаңағы өндірістік объектілердің жаңағы салынып жатқан, солардың кейіпкерлеріне көп көңіл бөліп, өзінің жаңағы шығармашылығын бір топтап қойған адам. 1939 жылы қазақтың тұңғыш киносы «Амангелді» фильмі жарыққа шықты. Дәл осы тұста «Амангелді» портретін салуға бәйге жарияланып, оған 14 суретшінің 24 шығармалары ұсынылды. Осы бәйгеде Әбілхан Қастеевтің портреті үздік деп танылды. Әйтсе де, батыр бейнесін сомдауға бар ықыласымен кіріскен суретшінің тынымсыз ізденістерінің нәтижесінде «Амангелді» отрядының шабуылы, «Салтатты Амангелді», «Амангелді портреті», «Амангелді отрядының жорығы», «Торғай жорығы», «Амангелді сарбаздар» атты шығармалары дүниеге келді. Аталған картиналарды салуға суретші 10 жылдай ғұмырын сарп етті. Ол Амангелді бейнесін жалықпай сомдаумен болды. Мәселен, Амангелдінің бір ғана бейнесі үшін 2000-нан аса эскиз салуы оның осы мақсатқа жету жолындағы қаншалықты тер төккенінің дәлелі. Өнер сыншылары психологиялық тартысқа құрылған деп танылған Амангелді портреті халық тарапынан да зор ықыласқа ие болды.
Көптеген суретшілер Амангелдінің портретін жасауға талпынды. Бірақ олардың әрекеті сәтсіздікке ұшырады. Әбілхан Қастеев солардың ішінде барлығынан да түп нұсқаға жақын келді. Қастеевтің Амангелді портретіне қарай отырып, өзімнің досымды көргендеймін, оның жарқын бейнесін еске алам. Иә, Амангелді, мен сені нақ осылай білушем, нақ осылай жадымда сақталасың. Әліби Жангелдин, Художники Казахстана журналы, нөмірі 2-ші шығарылым, 1943 жыл. Қастеевтің суреттерін алғаш кезде сарапшылар қабылды маған. Оның сауатсыздығын пайдаланған. Сарапшылардың құрамында кілең орыс пен еврейлер болған. Ол жаңғыз қойшы қазақтың суретін алмаған. Оны ысырғысы келген. Оны картинасы өтпегеннен кейін нансыз қалған. Міне осыны жөндеу үшін Жангелдінің Исай Оразға сен осыған Айсай Нақшыберді тұр дейді. Ал Исайдың өзі мынаны қатты бағалаған адам. Ол Жангелдінді артық бағалаған. Оны өзіне пропуск беріп, үкімет үйіне аяқты келесе де кіруге рұқсат етіп, постоянный пропуск беріп, сол пропуск бойынша оған келген уақытта керек ақшасын бергенде тұрған. Әр бергенде наркомның ақшасы болғаннан кейін 5 мың сом ғой енді. Ол 10 мың сомнан берген, кейде 20 мың сомнан берген. Қастеевтің ұстазы кім дегенде есімізге суретші Николай Хлудовтың түсетіні бар. Көптеген деректерге қарағанда Қастеев 1929 жылы Хлудовтың студиясына келіп, аптасына 2 рет дәріс алып тұрғаны айтылады. Бірақ Құлмағанбетов сияқты суретшілер Хлудов пен Қастеев өмірде көп кездеспеген. Бар болғаны Хлудов Қастеевке қылғалам мен майлы бояулар сыйлаған деген деректі көлденең тартады. Жазушы Юрий Домбровский өткен ғасырдың 30-шы жылдарындағы еліміздегі бейнелеу өнері, оның ішінде Николай Хлудов туралы былай деп жазған еді. Жергілікті суретшілердің шығармалары галереяға мүлде дерлік сатып алынбайтын. Сондықтан Қастеевтің ұстазы Хлудовтың барлық еңбектері музейде ілініп тұратын, этнографиялық материал болып есептелетін. Сөйтіп, ол тұста Хлудовты ешкімнің де білгісі келмегенді, тіпті шынымен білмегенді. Домбровский, жазушы. Қастеев өзі айтады, мен ең алғаш жағы акварель деген красканы су бояуды маған алғаш үйреткен Хлудов деп. Енді осындай нәрселер әрине ол Қастеевтің кейінгі кездегі шығармашылығына, оның жағы суреткерлік кәсіби шеберлігіне әрине әсер етті, онда дау жоқ. Бірақ енді Хлудов Қастеевке шығармашылық жолын үйретті деген, оның жаңағы шәкірті болып қалды, соны қайталады деген әңгіме ол бекер әңгіме болатын сияқты. Ал Хлудовтың шығармашылығы, оның бір суреткер ретіндегі керемет салған картиналары бар деп мен айта алмаймын. Оның кезінде өнертанушылар да, тіпті Ахмет Байтұрсыновтың өзі де айтқан болатын. Орындалуы мен бейнелеп мазмұндалуы жағынан Хлудовтың картиналары әдемі-ақ, бірақ қазақ тұрмысын білетін адам олардың ойдан шығарылған, жат әрі жалған екенін аңғарады. Адамдар мен заттарды салуы жеке-жеке алғанда дұрыс-ақ, ал жалпы тұрмыс жағдайында дұрыс емес. Ахмет Байтұрсынов, суретші Хлудовтың картиналар бойынша қорытынды пікір, 1935 жыл. 1944 жылы 40 жасқа толған Әбілхан Қастеевке Қазақстанның халық суретшісі атағы берілді. Бұл Қастеев шығармашылығының мойындалуы және суретші өнеріне берілген зор баға еді. Соғыстан кейінгі жылдары Әбілхан Қастеев ерекалық пейзаждар салуға ден қойды. Мұндай пейзаждар салу сериясын суретші 30-шы жылдардың аяқ шенінде бастаған болатын. Нәтижесінде қазақ бейнелі өнерінің алтын қорын байытқан Медеу шатқалының көрінісі, Кіші Алматы өзені, Қазақстан тауларында жол, гүлдеп тұрған алма бағатты суреттері дүниеге келді. Халық суретшісі Әбілхан Қастеев шұғылалы Қазақстанның шын мәндегі ақыны. Оның шынайы акварельдер сюитасы, еңбекпен айналысып жатқан адамдар хикаяты. Аягөз қаласы, Саршоқы бірлестігі, мал жайылымдағы киіз үй. Автордың үлкен талантынан хабар береді. Веймарн Соболевский, Мәскеу, 1943 жыл.
Портрет жанрында асқан ыждахаттылық пен еңбектенген Әбілхан Қастеев халқымыздың бір туар тұлғаларының тамаша галереясын жасады. Мәселен, суретшінің қылғаламнан туған Абай, Шоқан Уәлиханов, Жамбыл Жабай, Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Бауыржан Момышұлы, Тоқаш Бокин, Ғани Мұратбаев, Әліби Жангелдин портреттері осынау ұлы тұлғалардың түр келбеті фотосуреттік дәлдікпен салынған. Мінез мұраты, оярманы, бояу тілімен айнытпай айшықталған. Қайталанбас ғажайып өнер туындылары болып шықты. Амангелді Батыр сияқты соңында бірде-бір фотосурет қалмаған Біржан Сал бейнесі де Әбілхан Қастеевтің табанды еңбегінің нәтижесі. Суретші көп ізденіп, Біржан Сал өмірін зерттеуші Қарта Қаңтарбаевпен кеңесті. Ол кісіден Біржан Салдың үлкен ұлы Теміртас пен кенжесі Қалкеннің 1924 жылы түскен фотосуреттерін алды. Суретші атақты Салдың бейнесін сомдаған кезде оның кенже баласы Қалкеннің фотосуретіне жүгінді. Өйткені Біржан Салды көзі көрген қариялар Қалкенді көргенде: «Апырмай, Салдың аузынан түсіп қалған. Дене бітісі, бет ажары, қасы мен қабағы, ерні, мұрны, сақал мұрты нағыз Салдың өзі» десіп аңыз қылсатынын Қартақ сақалдан естіп білді. Біржан Сараның айтысында Сараның былай дегені бар: «Кәмшат бөрік, күдер белбеуі бар, көк торғын шапанды адам қарсы жүрді» дегенін алдық. Ал Біржан ән салғанда мойнына ақ торғын орамал орап алушы деген көп аңыз бар, соны пайдаландық. Қортып айтқанда, қолдағы мәліметтерге, ел аузындағы аңыздарға қарағанда Қастеев Әбілхан жолдастың мына салған бейнесі жақсы салынды деп ойлаймын. Қарта Қаңтарбайұлы, қарт өнерпаз, Біржан Сал өмірін зерттеуші. 1960 жылдар суретшінің өндірістік тақырыптарға құлаш ұрған кезі. Оның 5 жылдық құрылыстары циклін құрайтын Рудный қаласын салу, Костенко атындағы шахта, Соколов Сарыбай кеніш атты картиналары сол кездегі өндірісі өркендеген Қазақстанның қылғаламмен жазылған шежіресі десе де болғандай. 25 парақ акварельден тұратын «Советті Қазақстан» деп атау берілген осынау суреттер сериясы үшін Әбілхан Қастеевке 1967 жылы Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты атағы берілді. Мысалы, басқа республиканың сол кездегі суретшілерімен салыстырсақ, бұл өзгеше тұрған адам. Өзінің жаңағы жаңа өмірге деген көзқарасымен, жаңа мына өндірістің өркендеуіне байланысты жасаған шығармалары сол жеке дара тұрады. Өмірінің соңғы жылдары Әбілхан Қастеев сонау 30-шы жылдары салған Түрксіб және Амангелді сарбаздары сияқты кең ауқымды палатноларына қайта оралды. Қажымай жұмыс істеу, үнемізден үстінде болу һәм еңбекқорлық суретшінің өмірлік ұстанымы еді. Осының дәлеліндей Әбілхан Қастеев өзінің атақты картинасы Түрксібті 3 рет, Биік таудағы мұз айдыны және Жамбыл туралы сериялы суреттерін 5 рет қайта жазды. Қастеев шығармаларын көріп, кең байтақ Қазақстанды аралағандай әсер алдым. Әйгілі американ суретшісі Роквелл Кент. 1970 жылы суретшінің «Талас өңірі» атты картинасы дүниеге келді. Әбілхан Қастеев осының шығармасына ұлан байта қазақ жерінің бар қадыр қасиетін сиғызған десе болады. Картинадан көл көсір молшылық пен берекелі өмірдің мамыражай тынысы сезіледі. Жерге құтты мекеннен өмір жырының жылы лебесе, тіршіліктің мөлдір әні естіледі. Осы орайда жазушы Домбровскийдің Әбілхан Қастеев жайлы айтқан: «Қастеевтің картинасының шегіне жету үшін ондаған километр жол жүру керек» деген пікірі еске түседі. Жазушының осынау пікірі бейне бір суретшінің нақ осы палатносына арнап айтылғандай. «Талас өңірі» картинасы суреткердің соңғы туындыларының бірі. Қазақтың тұңғыш кәсіби суретшісі, қазақ өнеріне еңбегі сіңген қайраткер Әбілхан Қастеев 1973 жылы 2 қараша күні қайтыс болды. Бұл күнде
Қазақстанның мемлекеттік өнер мұражайына даңқты суретшінің есімі берілген. Әбілхан Қастеевтің өлмес туындылары ұлттық бейнелеу өнерінің алтын қорында сақталып, туған халқымен мәңгі қауыша бермек. Ол жас суретшілерге өмірден үйреніңдер, оны сезініңдер, сонда ғана шынайы туынды жасай аласыңдар деген өсиет қалдырды. Өйткені бұл сөз ұлы суретшінің де өзінің өмірлік ұстанымы бұлжымас қағидасы еді.